Нұрсултанда ерекше бала тәрбиелеп отырған отбасыларға психологиялық көмек көрсету орталығы ашылды. Оның басты ерекшелігі мекемеде жұмыс істейтін мамандардың өзіде мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелейді. Орталық қызметі туралы тілші материалында. Елордада тағы бір ерекше орталықтың тұсауы кесілді. Бақытты шаңырақ қоғамдық қоры әкімдік қолдауымен психологиялық көмек орталығын ашты. Жаңа ұйым мүмкіндігі шектеулі бала бағып отырғандарға тегін көмек көрсетеді. Мы открываем центр психологической помощи. Біз ерекше бала тәрбиелеп отырған отбасыларға арналған психологиялық көмек орталығын аштық. Бұл қоғам үшін өте маңызды. Орталықты ашу үшін үлкен жұмыс атқарылды. Бақыты шаңырақ қорының құрамындағы әйелдер арнайы кәсіби дайындықтан өтті. Енді бұл мамандар мүмкіндігі шектеулі бала бағып отырғандарға шынымен де көмек көрсетеді деп ойлаймын. Қоғамдық қордың төрайымы Ботагөз Сұлтанованың өзі де ерекше бала тәрбиелеп отырған көп балалы ана. Оның басты ұстанымы бұл өмірде мүмкін емес ештеңе жоқ. Егер адам бір нәрсені өзгерткісі келсе, еңбек етуі керек. Наши психологи, мамы. Біздің орталықтағы аналар әкімдік қолдауымен отбасы психологы мамандығын оқып, арнайы сертификаттарын алды. Олар мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылардың барлық мүшелеріне тегін көмек көрсетеді. Жалпы әкімдік бізге ылғи да қол ұшын беруге дайын тұрады. Сол үшін оларға алғыс білдіремін. Жалпы былтырдан бері елордада әкімдік қолдауымен және түрлі ұйымдардың бастамасымен ашылған 8 орталық жұмыс істейді. Олар халықтың әлеуметтік осал топтарына көмек көрсетеді. Ғазиза Мұхамеджанова, хабар 24.